үшінші мегаполисте менің гүлді аула матты конкурсқа өтінім қабылдау шалғасып жатыр бірінші қазаннан бастау олған байқау сәуір айында аяқталады қазіргі таңда өтінім қабылдау шымкен визет сайтында жүзеге асы үстінде қатысушылар 10 критерий бойынша талаптарға сай болу керек ең бастысы егілген гүлдердің 25 бес пайызы қызғалдақ сортынан болуы шарт Тақырып әріптесім нұрлан пайызов менің гүлді аулам конкурсы шақырда алғаш рет ұйымдастырылып отыр оған өтінім қабылдау бірінші қазаннан басталған жауаптылар байқауға тек қабатты тұрғын үй тұрғындары қатыса алатынын баса айтты ол үшін үміткерлер қойылған барлық шарттарды орындау керек басты талап егілген гүлдердің 25 қызғалдақ болуы шарт дейді қалалық туризм және сыртқы байланыстар басқармасының басшысы біз бес ауданды қосып отырмыз әр бес ауданда бірінші үш орыннан болады яғни бізде 15 бес жеңімпаз болады бірінші орынға әр ауданда бес ауданнан ауласын ә, осындай 25 бес пайызын ә, тюльпан отырғызады қалғанын тұрғындар өздерінің ә, қалағанынша гүлдерді ә, отырғызады өйткені олардың өздерінің орындары біз барынша ә, осы ә, жеңілдетілген критериялар жасадық біздің бірақ қана сұранысымыз 25% тюльпан болса қалғандарын өздері бірлесе бір дом өзін ауыл алаларын қандай гүлмен отырғызғысы келеді сондай гүлдерді отырғызып бізде арнайы оған комиссия бекітілетін болады комиссияның бақ өкілдерінің арасынан қаладағы берсенділер, жалпы біз барынша көбінесе осы қала тұрғындарының қатысуымен комиссияны құратын боламыз сондай ақ тұрғындар өз ауласында атқарылған жұмыстар бойынша презентация жасап әлеуметтік бейнеролик дайындау қажет жінген аула тұрғындарына қомақты қаржылай сыйлық қарастырылған жалпы жүлде қоры 22 миллион 500 жүз тенген теңгені құрап отыр бірінші орын елеріне 3 миллион теңге қаржылай сияққа табыс етілмек сәуір айында біз іс шара қызғалтақ жолы деп атап менің гүлді ауламды сәуір айында бір іс өтеді оның біз өтетін орнын қосымша сіздерге хабарлайтын боламыз осы қала тұрғындары өзінің қалауынша ауласын гүлдендіреді бірінші орынға 3 миллион екінші орынға 1 миллион үшінші орынға 500 жүз теңге яғни біз әр ауданға 4 миллион 500 жүз теңгеден қаржылай ә, сияқы қойып жатырмыз барлығын қосқан кезде бес ауданда 22 миллион 500 жүз теңгенің егері болады айта өтек байқауға өтінді визит шымкент кезет сайтында бере аласыз ал жеңімпаздар 2023 жылдың сәуір айында анықталады ескерте кетейік менің гүлді аулам конкурсына жеке сектор иелері қатыса алмайды нұрлан паизов айбек бекбау лола рузметова Жаналықтар.